Сүрінгенге сүйеу, жығылғанға демеу болу қазақтың қанына сіңген қасиет. Тілсіз жаудан зардап шеккен қостанайлықтарға Мұхтар Әуезов атындағы оқу ұжымы да бей-жай қарамады. Білім ордасының басшылығы жедел штаб құрып, оқытушылар мен студент жастар алғашқы керек заттарды жинады. Киім-кешек, азық-түлік, гигиеналық құралдар, төсек-орын жабдықтарына келіп тапсырды. Жиналған 10 тоннадан аса азық-түлік пен керекті заттар тиелген автокеруен ең көп зардап шеккен Әулиекөл ауданына жіберілді. Сонымен қатар оқу ордасының басқарма төрағасы, ректор, проректорлар, департамент басшылары өз еріктерімен бір күндік жалақыларын аударды. Қостанай облысындағы өрттен жапа шеккендерге гуманитарлық көмек беру жұмыстары зардап алды жойылғанша жалғасатын болады.